Жамбыл Жабаев Өтеген батыр жырынан үзінді. Ақ көбікке оранып, толқыны 90 бұралып, арықтан аққан арналы жамбыл бір жыр жырласын, жұрт хикая тыңдасын. Өтеген батыр туралы хикая емес бұл өзі, өз жанымнан шығарған. Есімде жоқ осы жыр қайдан, қалай алынған. Мұны зыңдап даладан жырлаған, ескен жел маған. Бұл жырды мен естігем, бұлбұлдың тәтті күйінен. Бұл жырды мен естігем, ер өтеген туралы. Сайраңдап шыңның қыраны, аңызды еткен күнінен. Бұл жырды мен естігем, тулаған толқын дөңінен. Бұл жырды мен естігем, шөбінен, дала гүлінен. Бұл жырды мен естігем, жұлдызы аққан көгінен. Бұл жырды мен естігем, өрінен ескен желінен. Бұл жырды мен естігем, жыршыдан, ақын қауымнан. Жыл айналып, жыл озып, өтеген өліп, қол үзіп, сапар шекті келместей. Алайдағы тарихтың ауызында халықтың аңыз қалды өлместей. Сол туралы мінекей домбыраны сөйлетем, өтегенді мадақтап, жырға қосып тербетем. Халық айтса қостаймын, артық сөзді қоспаймын. Жырды желше гөлетем, халық айтса қарпайтпайды. Мен де сонан асырман, шынайы берген тұлғы еді. Келе жатқан ғасырдан, жаздың жылы түн еді. Өтегеннің туы, жетісу еді нәулеті. Сырымбет еді әулеті, дулат еді руы. Түннің желі бесік боп, тербеткен бөбек уызды. Тіктеп біткен маңдайдан жан еді қос мүйізді. Бала жастан әлпештеп, баққан оны гілкісет. Тіктеп біткен қос мүйіз батырлықтың белгісет. Жеңілмес жалын боп өсті, ақылға, күшке, болжауға. Тартқан сымдай тал бойы, ұқсаған тағы құлжаға. Өсті батыр тұлғалы, жолбарыстай қарулы, қырандайын қырағы, арыстандай айбарлы. 100 кісінің ішінде ол бір жүрген дүлегей, бір өзі батпан, бірегей. Аң аулауда бәйгіде атағы шыққан әйгілі. Жан еді бір думанда, жабықпаған жалғанда, мейірімді ана етін. Бөбегін сүйіп өрімін, сондай-ақ ұлда сүйетін. Көшпелі қазақ өмірін, жетісу қазақ қоныс ет. Мамығы майда оралған, күндер болған бір кезде, сол жер қанға боялған. Бір кездерде алакөз болған сол жер аймағы, ұрыс қағыс болған кез, қырғыз қазақ қалмағы. Найза ұшталып тұлпарлар, жортып жебе жарқылдар. Күндер болған өлікке, қара қарға қарқылдар. 18-ші ғасырда, далада, қырдың басында, ақ жағалы жез топшы патша жорық ашуда. Дүре соғып дүрілдеп, бүлдірген елді біртіндеп, атуға да асуға. Көшпелі елді қырғандай, бұзып қырып өртеді. Ол күн қара борандай болып кетті ертегі. Еміренген дала күңіреніп, жайлауларда, тауларда, жетісу бойы тебіреніп, қуырылған патша хандарға. Өтеген сонда ойқастай, талабынан таймастай, ызаланып өршігіп, тұлыбы тола тершігіп. Бұл өртке оған болмады, халықпен бірге жанбастай. Күшінен бірақ танбады, суарылған алмастай. Жұрт білмегенді мол білді, боларын сезді әлемет. Патша тігіп ордасын, халықтың бұзып қордасын,
хан төгерін керемет жұрттан бұрын ол сезді, қайғыға халық түсерін. Патша алдында бас иіп, хандардың ант ішерін. Өтеген сезді хандардың арам пасық ниеттерін. Халықты сатып патшаның киерін, шенін, шекпенін. Өтеген олардан қорықпады, шынықты. Ұзақ сапар шегуге дайындады жорықты. Жинап болып нөкерін, жарқылдады ол қырандай. Батыр барлық халықпен ақылдасты ұрандай. Арыным батыр арыны, дабылым халық дабылы. Ақ жағалы патшаның жақындап тұр жорығы. Жеті суға жендеттің түске тұр құрығы. Жетсе жендет нөкері, халықтың сөзсіз құруы. Айдан анық қан қылып, ол қызды тұтқын қылуы. Малды айдап жерді алып, таялды қуып шығуы. Олар келіп халықты көк өспейтін жерге айдайды. Көрместей ғып жарықты, күн түспейтін жерге айдайды. Күнге қақтап көктемде су түспейтін жерге айдайды. Аспанда ыстық күн шыжып, жел еспейтін жерге айдайды. Сағым ойнап, құм қайнап, үйреспейтін жерге айдайды. Сондай жерге шыжыған кім барғысы келеді? Барған адам ол жерге жапан түзде өледі. Жерді суды патшалат, жүрегім соны біледі. Ауылды апат күтіп тұр, нар тәуекел жетіп тұр. Алға қарап аңқылдақ, күтудің не керегі? Кім белсенет кәнекей, күшін жинап жорықта, үйірінен айдатып, тұлпаратын байлатып. Қайсың әзір шығуға, Өтегенмен жорыққа. Өтегеннің талабы майданнан күтпейт бағаны. Келген кезде кезегі дүние жүзін кезеді. Қара қазан сарбала, қамы үшін қамдана. Қонысқа жер іздейді, мен табамын, бұлақ аққан жерлерді. Көгі көктеп, гүл жарып, құрақ атқан жерлерді. Төрт түлікке ыңғайлы, толқын көлі тоғайлы. Көгінен нәубет, жерден нұр құлап жатқан жерлерді. Жұт болғызбай құт қонған, қой үстінде боз торғай. Жұмырт қалап, бақ қонған, сүйікті қазақ халқына ұнап жатқан жерлерді. Өтеген қарап жатпады, пайдасыз сөз айтпады. Ұрандап елді шақырды, батыр кіріп қақпады. Елу жігіт бел байлап, мақұлдасып ыңғайлап, ақылға айтқан тоқтады. Ұрыс керіс тоқталып, насырға айғай шаппады. Қай үйден кім шығады, санап жұртты саптады. Өтеген бастап бұл ісін, жорыққа оның мұнысын. 2 жылға жеткендей етіп балшай күрішін. Бөліп үйір жылқысын, жібек жал тұлпар болдырсын. Қыздың сұлу құндысын, жігіттің балуан ірісін. Таңдап ап жер төлежіп, өткір көзбен жер сүзіп. Тұлпарының тұяғы саз балшықтай тас төзіп.